Ел жаңалықтар. Қорғаныс министрлігі Қапшағай гарнизонында оқу-жаттығу өткізді. Десанттық шабуылдау әскерлерінің әскери бөлімдері және радиациялық, химиялық, биологиялық қорғаныс бөлімдері белгіленген аудандарда оқу-жауынгерлік тапсырмаларды орындады. Командирлермен әртүрлі шешімдер қабылданды. Тексеріс барысында жеке құрамның штаттық қару-жарақтар мен іс-қимылдарына тәжірибелі оқ атуларды орындалуына, жауынгерлік даярлық пәндері бойынша нормативтерді жүргізуге және пысықтауға ерекше назар аударылды.